Соңғы бір жылдың ішінде жұмыс беруші 3000-нан астам адамның еңбек ақысын бермеген. Бұл шамамен 474 миллион теңгенің айлығы. Шыдамы таусылған жұмысшылар еңбек инспекциясының мамандарына талап арыз түсіріпті. Құқығы тапталып жүрген ел азаматтарының қаншасының мәселесі өз шешімін тапты. Бұл туралы бізге толыққанды айтып беру үшін Алматы қаласы әлеуметтік әл-ауқат басқармасы мемлекеттік еңбек инспекторы Арай Исмагулова студиямен байланысқа шықпақ. Арай, алғадайғызы, қайырлы кеш. Өткен жылы мемлекеттік еңбек инспекторлары қанша жұмыскердің құқығын қорғады? Қайырлы кеш. 2018 жылы мемлекеттік еңбек инспекторларымен барлығы 682 тексеру жұмыстары жүргізілді. Жүргізілген тексеру нәтижелері бойынша 703 заңбұзушылық анықталып, аталған заңбұзушылықтарды жою туралы 349 ұйғарымдар берілді. Сонымен қатар 266 заңды тұлға әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне сәйкес 47 миллион теңгені құрайтын айыппұлмен жауапкершілікке тартылды. Көбінесе қай сала мамандары арыз шағым түсіреді? Қанша жұмыскер алдында еңбекақы қарызы өтелінді? Көбінесе құрылыс саласында, тамақтану орындарында және де күзет қызметкер атқаратын салалардан арыз шағымдар түседі. Сонда мекемелерге қатысты 2018 жылы барлығы еңбек ақы төлемеген үшін, еңбек шартын жасамаған үшін және де басқа да заңбұзушылықтар туралы барлығы 3500 арыз шағым түсті азаматтардан. Мемлекеттік еңбек инспекторларының атқарылған жұмыстары бойынша 409 мекеме 3015 жұмыс алдында сомасы 474 миллион теңгені құрайтын еңбек ақы қарызы өтелініп, яғни азаматтардың құқықтары қорғалынды. Еңбек шартын жетілдіру мақсатында қандай шаралар атқарылып жатыр? Қазіргі таңда электронды еңбек биржасы сайтында жұмыс берушілерге жұмыстарын жеңілдету үшін арнайы электронды еңбек шарттарын тіркеу бойынша бөлім енгізілді. Осы электронды еңбек шарттарының артықшылығы ол деген жұмыс берушілерге, яғни кандидаттардың электрондық жекесіне кіру арқылы өздеріне сапалы қызметкерлерді іріктеу болып саналады. Ал жұмысшыларға, қызметкерлерге, яғни әлеуметтік тәуелділіктерден қорғануға және де жұмысқа орналасу кезінде жұмысқа орналасу процесін жеңілдету болып саналады. Қазіргі таңда еңбек кодексіне осы аталған электронды еңбек шартын жүргізу бойынша толықтырулар мен енгізулер туралы заң жобасы қарастырылуда. Алматы қаласы бойынша қазіргі таңда 955 мекеме 42 мыңнан асатын еңбек шарттарын электронды еңбек биржасына тіркеді. Жақсы, уақыт бөліп сауалдарымызға жауап бергеніңіз үшін көп рахмет. Естеріңізге сала кетейін, студиямен байланыста болған Алматы қаласы әлеуметтік әл-ауқат басқармасы мемлекеттік еңбек инспекторы Арай Исмагулова болатын.